سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Амин. Тилаваты Құран, салаваты иман. Раббым Алла, осы оқылған ұлы Құранның сауабын, дастарханда жайылған, пісірілген тағамдардың сауабын сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам рухына, сахабаларына, оның үйіштегілеріне, Адам алейхиссаламнан саллаллаху алейхи уассалам барша пайғамбарлардың, әулие әмбелерінің рухына бағышладым. Және де осы бүгін ниет қылып беріп атқан 1988 жылдардың үйінен дәметкен ағайын туған дос жарандардың рухына бағышладым. Солардың арасына барып қосылған кешегі өткен Сәкен бауырымыздың рухына әдейілі бағышладым. Жатқан жері жайлы, торпағы торқа, қараң көрі жарық болып. Е Аллахым, оның артында қалған ұрпақтарын өзің мейіріміңе алып, мына беріп атқан тойымыз аман есен тарқап, той тойға ұласып, қуанышпен аман есен тарқауын Аллахым өзің нәсіп еткейсің. Раббана атина фи дуня хасаната ва фил ахирати хасаната ва қина азабаннар. Амин. Аллаху акбар. Ары қарай қосылып кетпесін 19-дан. Айдар палуан да кетті көкпар, Айдар. Палуаннан қосылып кетесің ауырса дейсің. Астына ақыл тәтем ат, айтып отырса, бәрін осы айтып отырмын мүмкін. Отырамыз жаттап. Зат кезін бәрі тоғырлап. Дүйсенбеков, ақыл тәтемнің Сұлу күрең деген атыменен Айдар палуан тастады. Әзіргі бірінші беташар жалау салымды Ақылбек ағамыздың Сұлу күрең атты тұлпарыменен Айдар палуан алғашқы жалауға салым қол жеткізді. Ақылбек аға келіп аттың салымын аңыздар. Айдар палуан, Құда қаласа ақырғы жалау салымдар нәсіп болсын. Е палуан, е палуандар, тартып-тартып шабыңыздар. Тартып жерге түсірген палуанға бір салым бар. Жинау, жинау. Ерлан жинап таста палуан. Ақылбек аға аттың салымын алыңыз. Үш рет айтамыз, келмесеңіз өзіміз қайтты береміз. Үстіне қосып. 2 мың теңгелік салым. Екінші жалау салымды. Рахматулла палуанның немересі Заңғар палуан. Туралабайда палуан. Осы Қаржан ауылының продуктымен қамтамасыз еткізіп отырған Дәулет ағамыздың Тортөбел атты тұлпарымен Заңғар палуан қол жеткізді екінші жалау салымға. Е палуан, екі қолды көтеріп айда шартаққа. Тау торы атты тұлпар екен, құда қаласа міне. Салымдар құтты болсын. Рахмат атамыздың немересі. Дейді? Рахмат атамыздың немересі десе? Палуан, Рахматулла палуанның немересі. Еңкей, жинап, таста палуан. Абылай палуан аттың салымын алып кеп. Үшінші жалау салымды Айдар палуан басып кетті. Құда қаласа Айдар палуан салымын жеткізсең, бүгінгі тойдың екінші жалау атта палуанда. Айтын сендерге, мерай жақын болып қалды. Аттың салымы құтты болсын, атың мәрәлі болсын, құда қаласа палуан. Мынау әзіргі үшінші жалау салымды тиме көкпар жата берсін. Айдар палуан ауылымызды, Ақылбек ағамыздың Сұлу күрең атты тұлпармен қол жеткізді, құда қаласа. Жинал, қол сама ат сал, қол сама ат сал, жинал, жинал, қол сама ат сал, жинал, екеу. Төртінші жалау салым 1000 теңге, екеу. Палуандар, тартысып бұны қызықты қылып шабыңыздар, ей палуандар. Ақылбек аға, ассалаумағалейкум. Аттың екінші жалау салымы құтты болсын, құда қаласа. Сұлу күреңнің құда қаласа екінші жалау салымы. Еңкей, палуандар кезеңмезек еңкей. Еңкей, 1000 теңгелік салым. Палуанды жыға танымай тұр. Көкпар жерде қалды. Бейбіт ағамыздың баласы екен. Палуан қайтып еңкей. Танымадық астындағы ат. Бедербек ағамыздың ұлы, екінші ұлы Байдыбек палуанның аты. Еңкей! Палуандар еңкей! Кезек-мезек ат салып еңкей. Жетектеуге рұқсат. Айтбаев Серік атамыздың баптауындағы осы жерде тұрып небір тойларды басқарып жүрген Бағдат ағамыздың баптауындағы атпенен әзірге кереметтей жалау салымды Талған палуан тастады. Бәрекелді, бүгінгі тойдың төртінші жалау салымын, бүгінгі тойдың төртінші жалау салымын Айтбаев Серік атамыздың Тұлпар қасқа атты сәйгүлігіменен осы жерде тұрып небір тойларды басқарып жүрген Бақа ағамыздың, Пахлишке Бақа фестиваль ағамыздың Тұлпар қасқа атты сәйгүлігіменен Уәли ағамыздың баласы Талған палуан тастады. Пахлишке Талик. Салымдар құтты болсын. Талған ба? Талған салым құтты болсын, палуан. Аяқ басы ұзын әдемі екен, а? Ермахан ағайдың немересі Уәли ағамыздың баласы Талған палуан тастады, бәрекелді. Жинал, жинал, атсал қол салма, жинал. Жинал, еңкей, 1000 теңге. 1000 теңге. Ойнап күліп шабыңыздар, жігіттер. Заңғар палуан көтер. Талғам айландыр енді. Заңғар палуан көтерді. Заңғар палуан қайтып әрекетіңді жаса. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құра алмаған. Күніне 1000 пәлеге жолықсаң да, күдеріңді үзбе бір Алладан деген. Аллада бәрекетіңді жаса, палуан. Көтер. Бәрекелді. Темірбек атамыздың атыменен. Жетектер, жетектер! Жігіттер, жетек бар сендерге. Мына мектеп оқушылары, мына жас құнан болған екен, бірін-біріңізді жетектеп, жәрдем беріңіздер. Бұрыштан жіберейін ба шеше? Заңғар палуан мықты бол. Көкпар Заңғар палуанның тақымында келіп жатыр. Астындағы ат Шалқаров Асан атамыздың атыменен көкпар түсіп қалды. Жақын жерден әрекет жаса, палуан. 88 жылғы жігіттер, отбасыларың аман болсын, дендерің сау болсын, көргендерің той болсын, жиған тергендерің бәрі тойға бұйыра берсін, өмірлерің ұзағынан болсын. Осы той бәрімізге жұғысты болып, той тойға ұлассын, тойдан да кемде қылмасын, көргендерің той болсын, уайымдерің жоқ болсын, Алладан тілектерің қабыл болып, той үстінде той болып, қуанышқа бөленіп, әрқашан осы той сүрме жығылмай өте берсін. Аумин, Аллаху акбар, рахмет айналайын. Аумин, Аллаху акбар, ата айтқаныңыз келсін. Қызметтер, жігіттер хабарын беріңіздер. Ей, Шыңғыс палуан, сен ба Шыңғыс? Артықбаев Нұрлыбек ағамыздың баласы. Тойхананың аты бұл. Артықбаев Жомарт атамыздың баптауындағы Жирен Асхат пенен баласы Шыңғыс палуан тастады, бәрекелді. Атам салым апарып бер. Бәрекелді, бүгінгі тойдың 5-ші жалау салымын Артықбаев Нұрлыбек ағамыздың баласы Шыңғыс палуан тастаса, астындағы ат Артықбаев Жомарт атамыздың баптауындағы Торғасқа атты сәйгүлікпенен баласы Шыңғыс палуан тастады, бәрекелді. Салымдар құтты болсын. Бәрекелді, Есен Омаров Есен ағамыздың атынан бүгінгі тойға 5000 теңге салым кеп түсті. Тойға берген неңіз тойда қайтсын, құда қаласа. Еңкей, еңкей. 1000 теңге ойнап күліп шабыңыздар, жігіттер. Рахметтік осы той беріп жатқан ағаларымыздың құрдасы, досы, рахметтік Сәкен ағамыздың інісі Омаров Есен ағамыздан 5000 теңге салым кеп түсті. Тойға бергеніне құда қаласа тойда қайтсын, бәрекелді. Еңкей, көкпар жерде, жігіттер, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Көкпар жерде. Заңғар палуан әрекет жасасай. Көкпар жерде түсіп қалды, Айдар палуан ба дедім. Қайтып әрекетіңді жаса, палуан. Шықсын елден деп, елдің байрағын көтеретін палуандар шықсын деп, жақсы ниетпен көкпар беріп жатқан жағдайы бар. Палуан Нұрбақыт палуан мықты бол. Астындағы ат, тойхананың аты. Заңғар жетекте, жәрдем бер палуанға. Сендерге жетек болады. Темош атамыздың, Темірбек атамыздың атыменен Медет, Медеу палуандардың інісі Нұрбақыт палуан басып кетіп бара жатыр көкпарда. Төлеев Рахматулла атамыздың немересі, әзіргі күнде ардагер палуан Қуан ағамыздың баласы Заңғар палуан тастады. Жағдай жақсы ма? Атақты Төлеев Рахматулла атамыздың немересі Заңғар палуан тастады, бәрекелді. Баққасқа деген ат. Баққасқа дейді. Кім? Баққасқа деген. Бәрекелді. Бүгінгі тойдың 6-шы жалау салымын Шалқаров Асан атамыздың Баққасқа атты сәйгүлігіменен Төлеев Рахматулла атамыздың немересі Қуан палуан ағамыздың баласы Заңғар палуан тастады. Бүгінгі тойда Заңғар палуанның 2-ші жалау салымы. Аттың салымына келіңіздер. Мамыр, аттың салымына келіңіздер. Заңғар палуан тастады. Мамыр, салымдар құтты болсын, құда қаласа ақырғы салымдар нәсіп болсын. Жігіттер, еңкей, еңкей, ат сал, қол салма. Ат сал, қол салма. Әрекетіңді жаса, 1000 теңге салым ойнап күліп шабыңыздар, жігіттер. Көтер палуан. Көтер, әрекетіңді жаса. Нұрбақытқа дейді, Нұрбақытқа. Бәрекелді көкпар Нұрбақыт палуанның тақымында. Нұрбақыт палуанның сол тақымына түсті көкпар. Көкпар Шыңғыс палуанның тақымында кетті. Көкпар әзіргі кереметтей жалау салымды. Артықбаев Нұрлыбек ағамыздың баласы Шыңғыс палуан тастаса, астындағы ат Қалдаров Асан ағамыздың баптауындағы. Әзіргі кереметтей жалау салымды. Артықбаев Нұрлыбек ағамыздың баласы Шыңғыс палуан тастады. Астындағы ат Қалдаров Асан ағамыздың атына тастады. Бәрекелді. Аттың аты қандай? Бәрекелді. Құлагер атты сәйгүлікпенен бүгінгі тойда Шыңғыстың екінші жалау салымы. Бәрекелді. Салымдар құтты болсын. Жинау, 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 еңкей. 1000 теңге салым жігіттер, ойнап күліп шабыңыздар. 1000 теңге салым, ойнап күліп шабыңыздар. Тойханадан 1000 теңге салым. Бәрекелді көкпар Талған палуанның тақымында. Талған молодец, мықты отырады екен бәле. Бәрекелді Талған палуан мықты бол. Әбілқасым ағамыздың баптауындағы көк атпенен Талған палуан басып кетті. Кереметтей жалау салынды. Әлен атамыздың қазыналы қария Әлен ақсақалдың көк дауыл атты сәйгүлігіменен Ботай күреңнің бел баласы көк дауыл атты сәйгүлікпенен Талған палуан тастады. Бәрекелді. Ермахан ағайдың немересі. Ермахан ағайдың немересі Уәли ағамыздың баласы Талған палуан тастады. Бәрекелді. Талған салым құтты болсын. Ақырғы салым нәсіп болсын. Немересі Уәли ағамыздың кенже ұлы Талған палуан тастаса, астындағы ат Әлен атамыздың баптауындағы көк дауыл атты сәйгүлікпенен Талған палуан тастады. Бәрекелді. Ақырғы салымда нәсіп болсын. Салым берсеңдер. Әскерген, әскер, әскер. Әскер аттың салым бер. Жинау, 1000 теңге салым жігіттер, ойнап күліп шабыңыздар. Жинау, көтер палуан. Жас палуандардың ақырының алды жігіттер. Айдар палуан көтеріп жатыр көкпарды. Бәрекелді. Торпайып Сафарбай атамыздың баптауындағы өткір атты сәйгүлікпенен Нәзірхан ағамыздың баласы әзіргі күнде жас палуандардың көшін бастап тұрған палуан Айдар палуан басып кетті көкпарды. Айдара жақын жерден әрекетіңді жаса, Айдар палуан. Ат керек, ауыздығын шайнайтұғын, бап керек, сол тұлпарды сайлайтұғын. Жүректі елге мықты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтұғын деп жатсақ, міне құрыш білек, апай төс, ат үстінде жүрген палуандар алдарыңызда өнер көрсетіп жатыр жігіттер. Атақты Төлеев Рахматулланың немересі Қуан ағамыздың баласы Заңғар палуан тастаса, астындағы ат менің баптауындағы Байғашқа атты сәйгүлікпен. Бәрекелді, салымдар құтты болсын палуан. Ақырғы салымдар нәсіп болсын, құда қаласа. Заңғар палуанның бүгінгі тойда үшінші жалау салымы. Әзіргі уақытта палуандардың көшін бастап тұрған Заңғар палуан Төлеев Рахматулла атамыздың немересі. Әзіргі күнде палуандардың ағасы Қуан ағамыздың баласы. Заңғар палуан тастаса, астындағы ат менің баптауындағы Байғасқа атты сәйгүлікпен тастады. Бәрекелді. Ақыры Байдаш. Жерде ма? Көкпар бері тасташы, бәке. Таста енді. Жинал, еңкей, 2000 теңге салым жігіттер. Бүгінгі тойдың өгіз өлшісі еңкей. Заңғар палуан көтер. Заңғар палуан көтер. Дұрыс палуан салады. Қайна, қайна. Қайна, әрекетіңді жаса палуан. Көкпар жерде. Заңғар палуан еңкей. Әй, Жанысбек ағамыздың баласы көтеріп жатыр, бәрекелді. Екінші бақайды көтер. А, бәрекелді палуан. Тойдың өгіз өлшісі жігіттер, әрекеттеріңді жасаңыздар. Тартып шапсаңыздар жігіттер. Үйренсін деген жақсы ниетпен екі жалау салым қосылды тойханадан. Жігіттер, жетектеп жәрдем беріңіздер. Бәрекелді. Салым салындау деймін. Нұрсейіт ағамыздың баласы Әңгібек палуанның тақымында. Айда палуан. Таста, бәрекелді. Бәрекелді. Нұрсейіт ағамыздың баласы Айбек палуан тастады бүгінгі тойдың өгіз өлшісі. Кім аты? Исламбек. Кім? Исламбек. Кім Ислам? Нұрсейіт дедім. Сен атың кім? Әкем, Нұрсейіт. Бәрекелді. Бүгінгі тойдың мектеп қабырғасына арналған салымның өгіз өлшісін Нұрсейіт ағамыздың баласы Исламбек палуан тастады. Астындағы ат өзінің әкесі Нұрсейіт ағамыздың атымен тастады. Бәрекелді. Төменгі мәреге Заңғар палуан тастады. 1000 теңге салым жігіттер, ойнап күле шабыңыздар. 1000 теңге салым. Бөгенбай палуан көтер. Дания айландыр. Бөгенбай палуан көтеріп жатыр. Бекмырза ағамыздың баласы Бөгенбай палуанның тақымында көкпар. Жігіттер, бұны жетектемеңіздер. Әзіргі орта буынның алғашқы жалау салымын Бекмырза ағамыздың Қосанбаев Бекмырза ағамыздың баласы Бөгенбай палуан өзінің әкесі Бекмырза ағамыздың Тас Ширен атты сәйгүлігіменен Бөгенбай палуан апарды көкпарды. Мына Бауыржан, тойбашы Бауыржан ағамыздың тұрған жеріне апарып тастайсыздар. Бөгенбай дейді, Бөгенбай дейді. Бәрекелді, әзіргі кереметтей жалау салымды. Бүгінгі тойдың алғашқы жалау салымын Қосанбаев Бекмырза ағамыздың баласы Бекмырза ағамыздың баптауындағы Тас Ширен атты сәйгүлікпенен баласы Бөгенбай палуан тастады. Бәрекелді. Салымдар құтты болсын. Жинал. Еңкей. 1000 теңге салым жігіттер, ойнап күле шабыңыздар. Жігіттер, атты бірін-біріңізге сәл қарап салыңыздар. Тимохан айландыр енді. Сақа палуан айландыр. Көкпар жерде. Тимохан келдің енді. Айда Ерлан. Ерлан айда Ерлан. Тойбашы Ерлан палуан үстіндесің. Алдыңа қарай жүрсе шешең артқа қарай. Бәрекелді жігіттер, көкпардың қызған шағы. Түсіретін адамдар жаққа шығып түсіреді. Тайсын палуан еңкеу. Ерлан үстіне келді. Бөгенбай палуан көтер. Нұртаза палуан. Бөгенбайға жеті көкпар. Ерлан, давай, ер! Аттарға бөлінді. Ерлан, Ерлан! Тоқта, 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 тоқта. Артыр ойнап күлішамызды. Көкпар жерде. Баракелді. Құда қаласа көкпардың қызған шырағы. 1988 жылғы ел ағалары міне елдің батасын алайық деп жақсы ниетпен беріп атқан тойдың Құда қаласа бүгінгі тойды екінші жалау салымын атап отыр. Көкпар жерде әрекеттерін жасаңыздар палуандар. Ерлан, Сако палуанға ауысып жатыр көкпар. Сарисінің бас палуаны Сако палуанға тиді көкпар. Жігіттер, жетек жоқ. Сако палуан мықты бол. Қонаққа жәрдем беріңдер жігіттер. Сарисінің бас палуаны, жас палуаны Сако палуанның тағымында кетіп жатыр көкпар. Ағаны есеп емес. Жинал. Таста Нұртаза. Нұртаза. 1000 теңге салып ойнап күліп шабыңыздар. Нұртаза емес, Бөгенбай көтерді ғой. Сакон айтсыз. Сако палуан бүгінгі тойда орта буынның екінші жалау салымын саған Сарисінің бас палуаны Сако палуан тастаса, астындағы ат сол елдің, Сарисін елінің ат бегісі Шынарбек ағамыздың Ақжал атты сәйгүлігіменен сол Сарисін елінің бас палуаны Сако палуан тастады. Салымдар құтты болсын. Сако палуан кел салымға. Шынарбек көке келің. Дрон палуанға тиді көкпар. Үлкен басы ма? Шынарбектің үлкені ма? Бәрекелді. Әзіргі кереметтей жалау салымды алдымыздан Сәрисіндік Шынарбек ағамыздың үлкен ұлы Дрон палуан басып кетті. Салымды бүгінгі тойдың екінші жалау салымын Сәрисіндік Шынарбек ағамыздың Ақжал атты сәйгүлігіменен Сако палуан тастаса, әзірге кереметтей жалау салымды Шынарбек ағамыздың баласы үлкен ұлы Дрон палуан Сако палуанның атына тастады. Бәрекелді. Не деген керемет міне. 1000 теңге салым жігіттер ойнап күліп шабыңыздар. Тайсын көтер. Бәрекелді, бүгінгі тойда үшінші жалау салымды Сәрисіндік Шынарбек ағамыздың үлкен ұлы Дрон палуан тастаса, астындағы ат Сако палуанның Қарагер атты сәйгүлігіменен Дрон палуан тастады. Бәрекелді. Дрон салым құтты болсын. Бағлан палуан мықты бол. Баука, жетектеме. Орынбай Бақыт ағамыздың баласы осы жерде мектеп қабырғасында оқып жүрген кезінде палуандардың көшін бастаған Бағлан палуан тиді көкпар. Кешегіде Түйме торы, Бай торы атты шаптырып жүрген Сафарбай атамыздың Көк Сұлтан атты сәйгүлігіменен ортада Тайсын палуан басып кетті. Бәрекелді. Ерлан бат қойып отыр. Жоқ, мақсат қойды. Сако братан кесейші салымына. Болмаса апай келеміз әйтеуір. Әрекетіңді жаса палуан. Сако палуан салым құтты болсын. Дауылбай тәтем қарагер ма? Ассалаумағалейкум. Сай қалайсыз? Жағдай жақсы, шаршамай амансың. Сауым құтты болсын. Ақырғы сауымнан Берсе, Екеуін де берсе. Аттың сауымына. Жаңа аттың сауымын анаған берді де, ана екеуі, екеуің махинацияға істепсіңдер ғой. Кереметтей жалау салынды. Сарман атамыздың немересі, Аралбай ағамыздың үшінші ұлы, 1999 жылғы жігіттердің палуаны. 1999 жылғы жігіттердің палуаны Оңалбек палуан тастады, бәрекелді. Аралбай ағамыздың баласы. Ат кімдікі? Өзінікі, өзінікі. Өзіңдікі ма ат? Иә, Аралбайдың аты. Хадия. Бәрекелді. Әзіргі күнде Атила 700 Атила атты шаптырып жүрген Әлшер бауырымыздың, Оңалбек бауырымызға хадия жасаған атымен тастады, бәрекелді. Салымдар құтты болсын, Оңал. Ақырғы салымдар нәсіп болсын, Құда қаласа. Бір конверт жатыр екен, салым түсіп қалды.